Бір уақыт, бір уақыт мына жағынан шығайыншы десем. Түрін жасадың ғой. Ал кеттік, қандай машина көрсетеміз? Любой, бәрін подряд. Арзан қатардағы. Иә, арзан. Мына бір машина ерекше екен, Субару. Түсі де ерекше, өзі де ерекше. Қызық, қызық екен да. Матовый ма? Мынандай да. Мына рап дейді. Раптор, Раптор. Мына Раптор деп айта ма красканы? Сырылмайды, не болмайды. А, Мына өзіңіз боядыңыз ба или өзінікі ма? А, а, іші мынандай. Қымбат краска. А, бұл аннадан қымбаттау бола ма негізі? Түсі жақсы екен. Сырылмайды ғой. Мынау багажы бар үстінде, ал. Анау мынау деп әңгіме айтпайшы. Тауға шығып кететін машина екен да. Тау, тау. Иә, қыдырып жүретін машина екен. 2005, 2004. 2004? 2004 А, 2 де жылы. 5, объем 2 де 5 па? Газ, бензин. Газ де бар, бензин де бар дейді. 2004 дейді. Мінекей, 4 миллион жарым сұрап тұр. Телефон нөмірі осы. Ал, сан қабылдасаңыздар болады. Алыстан бір көрсетіп жіберейін. Hyundai. Моторын Міне, ана өшіріп ашып жақта қоятындар бар, уверенный деп ойлаймын мен. Машинасына тап таза қылып, моторын ақпайтын, тамбайтын көрсетіп қойған ғой. Бәрі сол күйінде тұр, өзінің родной үйімен тұрған сияқты. Так, енді бұлар, иә, жылы бері жақтағылар шығар. 2013 екен. Акцент алыстан көргенде. Осы күні Акцент ала ма екен? Сосын Соната мен Элантра алатын сияқты да бұнда да. Күн ауа райы күшті болып тұр. Бағасы 5 миллион 500, 2010 жылғы, телефон нөмірі мынау. Volkswagen. Не болды, өкесін таң атпай ұйқың келді ме, не? Жоқ, нормально. Білсем, мына машинаны айтпай қалдым ғой, сен айтшы, тықылдап тықылдап. Сен дауысың жақсы осы. 2018 жылғы, объем 1,6, механика, 5 миллион 300, телефон 708 622 21 61. Ал мінекей, Volkswagen деген көлік осы. Так, Поло ғой бұл да? Достар, былай былай басып отырыңыздар, былай А, былай. о, Сосын таратып отырыңыздар. О, мінекей. Мына Мынада Мерседес жазу жоқ. айтылмаған ба, ештеңе ақпарат жоқ па? Енді енді келіп жатыр адамдар базарға. Алушылар, сатушылар енді тек те көп қой. Мерседес. Мінекей. Мерседестің багаждары үлкен болады, иә? От души саған көрінеді. Так, не алды? 2006 жылғы, 6 миллион. Салоны жақсы екен әлі. Қандай? 2006 2006 жылы. 6 миллион дей ма, не? М. Ал, телефон нөмірі мынау. Жақсы ғой енді. Иә. 6 миллион. Қалай? Сол айтамын, үлкен БҚ қарай қисайып кетіп барады. А, неге өйтіп баратсың? Мына жерде екі БҚ қарады. Көрсетіп кетейік та. Ана жерде тұр ғой жақсы машиналар. Kia тұр, тым жақсы. Мынаны көрсетіп кетейік та. Hyundai тұр, тым жақсы. Ал жақсы, сен көрсет десең, көрсетеміз енді. Біз қазір үлкенде айтпай қалады. 97 жылғы. Иә, айта Так, бер. объемы бе неше мынау? Түсінбей жатырмын. 3,2 ма, сондай. 3 миллион 200 бағасы. Телефон 771 404 04 46. Ана БҚ-ның қасында тұрған БҚ-дан өтіп кетіп, былай қарай келатыр кәдімгі. Е, новый машина, новый БҚ қара деймін, қарайтын болсам. Hyundai. Соны алтын ардыңда тағы БҚ тұр. Қайсы? Әне. Болды, көрсетпейміз. Акцент қанша дейді? Сырты. Так, кішкене мындай мындай жерлер бар екен, көріп. Бірақ енді жақсы тың сияқты да. 2013, 5 миллион 700. 5 миллион 700, 2013. А мынау ше, мына Kia қанша екен? Мына 2013, 5 700. Мынаны 5 миллион 200. А, 6 миллион 200. 2015. 2015 те. А, екеуі бір адамдікі емес пе? Телефон көрсетпедік қой. Басқа ма? Білмеймін, 776 228 94 94, Киянікі. Мынанікі басқа. Осы Kia мен БҚ. Мынаған не болған мұрнына? Үлкен, сен бір тепкен жоқсың ба? А? Лорға бару керек деп қоясың ба? Шынымен десе, машина теуіп қарайтын көреді ғой. Е, мен тепсем, мына жағынан тебемін ғой. Сен қалай тебесің? Мына жағынан. Не үшін? Бір тепсең, қарайсың қандай екенін. Машина қарап па, сосын үстіне Иә. шығып секірем дейсің. Секіріп, үстіне секіріп, ішіне секіріп, А, любойын істейсің ғой. Үлкен машинаны сөйтіп қарап береді ал. Машина аламын десеңіздер, хабарласыңыздар. Сырты енді мынандай болып жатыр. Бағасы да атын кім сондай екенін шығар білесің енді, да? Кім бұл? Кім деп ойлайсың? Mitsubishi. Лансер. Лансер. Сен Екі. білмейді деп ойладың ғой да? Иә. Жазып тұр ғой, міне, мына жерде. О, бәсе, неге артына барып жатыр десем. Газбен де жүреді екен. Так, 2007. сөйлемей ғой бізге, давай. 2007 жылғы, объем 1,6, автомат, бағасы 2 миллион 300, саудасы бар екен. А, ішінде адам отыр екен, кешіріңіз. Так, міне, телефон нөмірі осы. Ну, Lexus. Lexus негізі әдемі көлік қой. Не зат есіңе түсіп кетті? Lexus деген есіме ана бір Жамбылдан бір аға соғып еді. Маған Lexus 470. А, болды, болды, оны Керек деп. түсіріп салып көрсетіп береміз. Так, біздің көрерменіміз ғой. Lexus i 300 дейді. 2000 жылғы дейді. Коробкасы автомат дейді. 4 миллион 100 деп қойған екен. Есігін ашып қойыпты. Іші мынандай. Так, қазір. Қалай машина, жағдайы жақсы ма? Машина полный ход да, брат. Мінеді де кете бере ме? Только бамперлар. Только вот это вот. Незначительный вот это. Мына жерлері ма? Әйел жүрген. В одних руках же, братан. Әйел жүрген. Ал мынандай әңгіме болып жатыр да, мен әйел жүрген, әйел айдаған машина деймін ғой. Е, Барыс базардан бәрін әйел айдаған ба, не деп сұрайды да. Жоқ, үйренген жүруге. А? Я хозяин, А? жену учил. А, Жену учил. иә, иә, Первая, бәсе. первая машина. 2 года. Ее учил. Иә, иә, болды, болды, иә, әйелімді үйретіп жүр, жүріп алдым дейді ғой. Ее учил. Иә, иә, түсіндім, түсіндім. Иә, түсіндім, түсіндім. Сол кезде жүріп алған ғой. Әйелін үйретемін деп жүр. Әйел жүріп алған десейші. Әйел жүріп алған ғой, үйретемін деп, үйреніп жүрген кезде. Так, мынау кім? Форд. Форд. Керек па? Форд көрсетейік енді, бұл көп сұраныста емес енді. 94 жылы, бағасы миллион 200, сразу айтып кетейін, 747 802 13 20. Volkswagen. Көбірек Volkswagen. Машина көрсетейік. Passat B6 дейді, 2007 жылғы, объем 3,2, робот дейді, 3 миллион 550 мың. Ал телефон жоқ. Так, ішін бір көрсетіп жіберейін бе? Ішкі жағдайы мынандай, мінекей. Келесі, міне, пышық машинаны ал дейді. Соны айтамын. А, қызық, қызық машина, төрт пышты. Алдында да көрсеттік қой да. Бұны басқа ұлт өкілдері айдаған, көрдің бе? Басқа осындай ерекше 2019. машиналар бар. Басқа ұлт өкілдері. Объем неше дейді? Бір? Бір дейді ғой. Мәссаған, еще газбен, газ қосып қойыпты, газбен жүреді. Мәссаған. 4 миллион 700. Объем бір болса. Өзі кәдімгідей бес адамдық қой да. Иә, салон. Салоны мынандай. Мынаны столға қойып қоюға болады дейсің да, атта отырып тамақ ішуге. Іші мынандай. Сырты мінекей. Kia деген жарықтық екен бұл. Мындай да көлікті көрсетейік. Кім мынау? Приора ма? Әлде Калина екен ғой. А, Калина. Кешірім сұраймын. 2014 жылы Калина. Сыртынан қараған жылтырап тұр енді. Бәрі жылтырап тұрған сияқты болады. Ол үшін үлкен сияқты. Теуіп қарау керек. Теуіп жатыр. Мініп қарау керек, секіріп қарау керек деген сияқты қарап алу керек қой. Бәрін жылтыратып қойған енді. Негізі машина солай сату керек, жылтыратып қойып. Айтпадың ғой, Гүлеке, біз сені күтіп тұрық қой Басым таныстырып. ауырып тұр. Е, қой, сен еркелеп тұрсың ғой. Шай ішемін. Калина 2, 2014 жылы, 3 миллион 300. Гүлеке, сіз бізге давай ең арзан машина іздеп тауып берші. 500 мың, 400 мың. Оны іздеп жүру керек, ана жақты бәрін қарап. Давай ізде, шешейін. А? Күн ауа райы күшті болып тұр ғой, ысымыз. Ақша төлесең, барамын дейсің. Мына механика, Гольф па? Сенікі ма? А, 92. 92 жылғы Гольф. А, жауып қойдың ба? Так, сырты мынау Гольфтің. Гольфті негізі жақсы сұрайды ғой. Сұрап жатқан шығар, бірақ енді келіп жатыр ғой адамдар. Гольфті енді сұрайды негізі. Түсі қызыл болса, вообще жақсы сұрайды да негізі. Ал телефон айттың ба, Гүлеке? Жоқ, жазмапты. Телефон жазбайсыңдар, ал қалай хабарласады? Ма? Тойота екен, не ма? Гүлеке, келесі видеода арзан көліктерді көрсетесің, иә? Тауып бересің, иә? Жақсы. Іздеп, иә? Иә. Ал давай. Келесі видеодан күтіңіздер. Мынаны көрсет. Ең арзан видеоларды көрсетеді. А, видеоларды, машиналарды. Мынаны көрсетейік, иә, Раум. Toyota Raum. Давай, айта бер. 98 жылғы, объем бірде, автомат, бағасы 2 миллион 950 мың. Так, ішінде барлығы бар деп галочка қойып қойған. Телефон 777 374 97 47. Дөңгелегі мынандай кішкентай екен да. Так, достар, біздің каналға жазылып, тіркеліп, лайктарыңызды аямай басып отырыңыздар, жан жаққа таратып отырыңыздар. Сіздерден өтініш үлкен үлкен. Ал үлкен өтінішін орындап жіберсеңіздер, 100 мыңға жеткізсеңіздер, Үлкен кәдімгідей. Аз қалды, аз қалды деймін ба? Қуанып қалады, иә. Мына тағы бір машина көрсетіп кетейік. Мына Мазданы көрсетіп қойдық қой, айтып кетейік, таныстырып, үстінде багажыменен. Бұның бағасы 2 миллион 200, 91-жылғы. Ал осындай болып жатыр енді бағалар қазіргі базардағы. Болды. Не болды? Мынау дейді, Бітірсейші. көрсетіп кетейік енді. Ой, Асығып ананы тұрған көрсетіп, сияқты. мынаны көрсетіп кетейік деп. А? Таусылмайсың ғой, ананы көрсетіп кетейік, мынаны көрсетіп кетейік. Да, міне, міне, қасында тұр, құдай. Аудиді айтып кетші. Оның қасында тағы біреу тұр ғой. Сол көрсетеміз ғой енді. 93-жылғы, объем 2,6, механика, 2 миллион 450 мың. Телефон 776 969 18 19. О, іші мінекей, ішін көрсетіп жіберейін. Ал, құрметті көрермендер, осыменен аяқтаймыз да.